Мен ұлттық қауіпсіздік комитетімен ойын ойнадым. Сон мен олар айтты, сен Әбілязовқа қарсы сөйле дейді. Не деп сөйлеймін дедім. Сөйтсем 22 наурыз 2019 жылы ол халықты митингіге шақырып жатыр. Сен халықты митингіге шықпа деп сөйлесең, біз сені бостандыққа жібереміз деді. Оны не істейсіңдер десем, халық көтеріліп кетеді. Сондықтан бізге мемлекеттің тыныштығы керек. Біз митингіге шықпағанын қалаймыз. Ол үшін сен керексің дейді. Босатасыңдар ғой, босатамыз. Мен әлгі жерде жоспарлап болдым. Мен сол осылар осы ұсынысты айтқанда, мен құдай біледі, бір минуттың ішінде бүкіл планымды жасап болдым. Бір минуттың ішінде менің миым сақылдап, сол планды жасап қойды. Себеп, мен сөйлеймін дедім бірінші. Екінші, бұлар оны жариялайды. Автоматты түрде жариялайды, әлеуметтік желіге салады. Оны нұразаттық жариялайды. Нұразаттық Американың медиасы, Американың конгресінен айлық алатын, бірақ ұлттық қауіпсіздік комитетіне бопсаланған, ақша арқылы бопсаланған, қатындар арқылы бопсаланған, туыс-туған арқылы бопсаланған сұмырайлар жұмыс істейді ол жерде. Барлық емес, ішіндегі маңызды орында тұрғандар сол ұлттық қауіпсіздік комитетінің қақпанын қатқандар, қармағына ілінген сұмырайлар жұмыс істейді. Мен нұр азаттық жариялайтынын біліп отырдым. Демек, жариялайды, Серікжан Әбілязовқа қарсы сөйледі дейді. Сосын ол нұр азаттыққа жарияланып, бүкіл батыс медиасына кеткеннен кейін, мен сақ еткізіп оны маған мәжбүрлеп сөйлеткенін жариялаймын деп шешіп қойдым. Себебі атом бомба жарып тұру керек. Сөйтіп мен өмірімде бірінші рет Әбілязовқа қарсы сөйледім. Мүмкін соңғы рет. Сөйтіп сөйледік. Бекзат Мақсұтханұлы екеуміз күтіп отырдық. Қашан нұр азаттық жариялайды? Телефонды қайта-қайта апдейт жасаймыз, күтіп отырдық, күтіп отырдық. Себебі лексиямды одан бұрын 20 минутқа жуық сөйлеген аудио лексиямды дайындап қойдым WhatsApp-та. Дайындап қойдым. Анау тек азаттықтың жариялағанын ғана күтіп отырмын. Сөйтіп азаттық оны жариялап кеп жібергенде мен ұлттық қауіпсіздік комитетінің және биліктің белгісіз адамдары мен ұйғамақта отырған үйге, яғни Астана қаласы Жаңаөзен көшесі 6-шы нөмірлі үйге келіп, мені мәжбүрлеп тұрып, белгісіз ақ қағаздарға қол қойғызып, және мен танымайтын, білмейтін Әбілязовқа қарсы сөйлеткені туралы лексияны сөйлеп таратып жібердім. Бітті, шашып жібердім WhatsApp-қа. Міне, кетті сонымен. Бүкіл дүние өртеніп кетті. Таң атар атпастан батыс медиасына шығып болды. Себебі менің күткенім сол. Мен сол кезде оның батыс медиасына шығуын күтіп отырдым. Серікжанға қысым жасалып жатқанын батыс білуі керек дедім. Ертесі әлгі атын айтпайтын, ұлттық қауіпсіздіктен де жоғары, біз одан да жоғарымыз дейтін, яғни Назарбаевқа тіке қарайтын, Назарбаевтың тіке тапсырмасын орындайтын сұмырай көзі асты жұдырық болып, кәдімгі қап-қара болып, мүнжері көгеріп, жұдырықтың ізі болып келді. Дір-дір-дір-дір етеді, қолы бітеді. Сен құрттың дейді. Сен енді ұзақ жылға сотталасың. Мен айттым, мен сені де қосып соттап, екеуміз түрмеде шахмат ойнаймыз дедім. Міне сол күннен бастап ол сұмырай жоғалды. Мен енді ойлап отырмын, оны Назарбаев не өлтірді, не оны Қостанайға бір адам бармайтын ен ауылға гайшник қуып жіберді, ол бітті ол, отыр енді сол жерде. Себеп ол бүкіл Назарбаевтың жоспарын құртып жіберді. Міне, Әбілязов туралы менің айтатыным осы. Мен Әбілязовты басыма ең ауыр күн туып тұрған сәтте де, мен оны көтерген тақырыбы бойынша, және оның 20 жыл бойына қайтпай, сынбай, сындырылмай, берілмей, сатылмай. Осы Қазақстанның сұмырай сұм жүйесімен, жауыз диктаторлық жүйесімен, геноцид жасап отырған қазақ халқын бейбіт заманда қынадай қырып отырған жүйесімен күрескен күрескерлік рухына құрметпен қараймын. Қаншама азаматтар болды, бірақ алданды. Саяси білімінің жеткіліксіздігінен алданды. Қаншама азаматтар болды күрескер, бірақ сынды, сындырылды. Әйелімен, туыс-туғанымен, бауырымен, балдызымен сындырылды. Қаншама азаматтар болды. Саяси өрелерінің жетпеуіне байланысты, ана топпен, мына топпен одақ боламын деп отырып, сөйтіп ең соңында қателесті. Бірақ Әбілязов, Мұхтар Әбілязов, міне осы өзінің күрес бағытынан айнымай келе жатыр. Менің оны жақсы көретін себебім осы. Еркек сөзінен қайтпау керек. Қазақта бір сөз бар. Ер сөзінен жолбарыс ізінен қайтпайды дейді.
Bizden eğer Kazak'ta osu minez her bir azamatta bolsa biz bugünkü de kul bolmas edik. Yer sözünen yol bar sizinen qaytpaydı. Eğer Kazak'tın her bir azamatı ustağan yerde kolum kalsın, tistegen yerde tisim kalsın deytindey ör minezdi bolganda malım, janımnın sadagası, janım arımnın sadagası deytindey ör minezdi bolganda biz mınau Nazarbayevtik, Tokayevtik zulüm jüyege kor bolup, kul bolup осы қалде отырмас едік.